Бұл Дархан дала жобасы. Біз Қазақстанды аралап, еліміздің туристік әлеуетімен танысып жүрміз. Нұр-Султан, қарқынды дамып келе жатқан, ұлан-ғайыр еліміздің заманауи астанасы. Елорда дегенде бірден ойға келетін бәйтерек. Жоғары санатты қонақ үйлер, зәулім ғимараттар, кең жолдар, жасыл саябақтар, және де үлкен шар. Бірақ бүгін біз сіздерге басқа елорданы көрсеткіміз келеді. Ол үшін оң жағалауға аттанамыз. Лимит аяқталған сияқты, жаяу кеттік. Өзінің суық қысымен танымал шағын қала 1997 жылы елдің астанасы болып жарияланған сәттен бастап, қарқынды дамуды бастан кешіріп, тәуелсіз Қазақстанның бетке ұстар жобасына айналды. Ежелгі Сарыарқа жерінде тек жаңа Астана ғана емес, ел дамуының жаңа кезеңі басталды. Нұр-Султан қуатты, серпінді, даму мен тұрақтылықты бейнелейді. Ол әлемнің түкпір-түкпірінен туристер келетін жарқын, күшті, гүлденген мегаполиске айналды. Алайда бұл қалада 21-ші ғасырдағы ғимараттардың көлеңкесінде қалған ескінің куәгерлері бар. Бүгін солар жайында сөз қозғамақпыз. Біз Кенесары көшесі мен Сарыарқа даңғылының қиылысындамыз. В каждом городе есть нулевая точка. Жалпы кез елген қалада нөлдік нүкте, яғни бастау нүктесі болады. Целиноград дәуірінде салынған мұна стадионның орнында Ақбола бекінісінің орталық мұнарасы болған. Дәл осы жерде ол 1832 жылы салынған. Жалпы біздің қазіргі астанамыздың негізі әрине Бозоқ қалашығы. Городище Бозоқ. Нұр-Султаннан 5 шақырым жерде орналасқан ортағасырлық Бозоқ қалашығы Қазақстан астанасының мың жылдық ізашары болып табылады. Бірқатар ғасырлар бойы Бозоқ Сарыарқаның Еуразияның орталығында мың шақырымға созылып жатқан ұлы даланың саяси және рухани орталығы болды. Вообще историю нашей молодой столицы можно... Жалпы біздің жас елорданың тарихын 1832 жыл 22 тамыздан санауға болады. Және үш адам осы әскери бекіністі ашқан: Федор Кузьмич Шубин, Бородина шайқасының полковнигі, көшпенділердің қазақтардың атынан аға Сұлтан Қоңыр Құлжа Құдайменді. Ол Тәуке ханның шөбересі және Омбы губерниясының генерал-губернаторы Василий Иванович Сен-Лоран. Сен-Лоран. Қалашық ежелгі заманнан бері орта жүз қазақтарының өмір сүрген жерінде пайда болды. Ақмола және Ақмол сөздерінің екі түрлі мағынасы бар. Бір жағынан Ақмола нұсқасы, өйткені қаладан 20 шақырым жерде Ақ Әктас төбеде жергілікті бидің мазары бар. Екінші нұсқа ақтың мол болуы ұғымынан шыққан және шындыққа жанасады. Өйткені Ақмола өңірі сүт және сүт өнімдерін кең көлемде өндіретін ірі қарамал өндіру орталығы болып табылды. Сейчас мы с вами пройдем. Қазір біз 90 көшесімен жүріп келеміз. Кеңес заманда ол Комсомольская деп аталды. Ал революцияға дейін бұл Думская көшесі еді. Неге Думская? Өйткені біз міне жақындап келе жатқан ғимарат бақытымызға орай аман қалды. Бұл Ақмола уездік басқармасының бұрынғы ғимараты. 1862 жылы Форт Постан 30 жылдың ішінде Ақмола уездік қала мәртебесіне ие болады. 2000 тұрғыннан тұратын қала 3 есеге өседі. Өйткені мұнда еркін экономикалық аймақ Ұлы Жібек жолының солтүстік тармағы болды. Это здание конца 19 века. Бұл ғимарат 19-шы ғасырдың аяғына тән. Ақмола қаласының уездік басқармасы болды. Егер қазіргі тілмен айтсақ, әкімдік немесе мэрия. Это акимат или мэрия на русском. Дәл осы жерде 1918 жылы кеңес өкіметі құрылған кезде Форпостан Ақмола қаласын жасаған жергілікті көпестер, зиялылар қоштасу балын жасаған. Алдында QR-код бар. Көрейік. Аха. Тамаша. Шынымен де тыңдауға болады. Аудио жазба бар. Және оқып қажетті ақпаратты алуға болады үш тілде.
Қалалық басқарма қызыл күйдірілген кірпіштен өрнекті қалау техникасында қиылған кірпішті пайдалана отырып салынған. 1919 жылы ғимаратта 59-шы атқыштар дивизиясының штабы орналасты. Содан кейін онда қалалық және облыстық кітапханалар жұмыс істеді. Қазір бұл ғимаратта орыс драма театрының кассасы орналасқан, жөндеу жұмыстары жүріп жатыр, сондықтан ғимарат қазір жұмыс жасамайды. Максим Горький атындағы орыс театрының ғимараты да тарихи. Сарапшылардың айтуынша, 19-шы ғасырдың соңы, 20-шы ғасырдың басындағы классикалық сәулет стилінің үлгісі. Он был построен в 1899. 1899 жылы салынған бұл театрда Сәкен Сейфуллин өнер көрсетті, спектакльдер қойды. Осы театр сахнасында мұражайы 35 шақырым жерде орналасқан Алжир тұтқындары өнер көрсеткен. Әрі қарай біз Қазақ хандығының негізін салушыларға арналған ескерткішке бет алдық. Керей мен Жәнібек монументалды мәдени көркем композициясы. Ескі қаланың дәл орталығында Абай мен Желтоқсан көшелерінің қиылысындағы саябақта орналасқан. Здесь за памятником вы видите, это бывшее здание музея первого президента. Ескерткіштің артында бірінші президент мұражайының бұрынғы ғимараты тұр. Мұнда Назарбаев 97-ші жылдан 2004-ші жылға дейін жұмыс істеді. Бұған дейін кеңес заманда бұл партияның облыстық комитеті болған. Егер ішіне кірсеңіз, онда сталиндік имперлік стилді бірден көресіз. Бірақ көк күмбез бұл қазіргі заманға толықтыру. Абай көшесінде де сталиндік стильдегі ғимараттар сақталған. Мысалы, сол кездегі кинотеатр. Ескі алаңда да ескінің ізі бар. Қонақ үй 50-ші жылы салынған. Мұнда да сталиндік стиль байқалады. Бұл әдеттегі ежелгі бағандар. Бірақ тарихшылардың айтуынша, революцияға дейін мұнда мұсылман мектеп болған. Мұсылманская школа. Көпес Баймұхамед Қосшығұлов салған мұсылман мектебінің ғимараты демалыс променад саябағының жанындағы алаңда сақталған. Мұнда диірмендердің иесі көпес Петр Моисеевтің үйі де орналасқан. Ғимарат сәулеті эклектика стильдерді араластыру түрінде салынған. Ақмоланың қалыптасуында көпестер үлкен рөл атқарды. Олар сауданың дамуына ғана емес, мәдениеттің дамуына да көмектесті. Кубрин саудагерлерінің әулеті де солардың қатарында. Это был торговый дом Матвея Кубрина. Бұл сауда нысаны бірінші гильдия саудагері Матвей Кубриннің сауда үйі болды. Ол кезде мұнда тек азық түлік қана емес. Былғары, кеңсе тауарлары, аяқ киім бәрін сатып алуға болатын. Бұл сауда орталығы болды деп айтуға болады. Торговый центр, да. Бір қызығы, ғимарат бүгінгі күні де өзінің алғашқы мақсатын орындап тұр. Мұнда қабырғалары қаланың тарихи ғимараттарының фотосуреттерімен және сол кездегі саудагерлердің портреттерімен безендірілген супермаркет орналасқан. Туристердің назарына лайық, тағы бір нысан Абай және Республика даңғылдарының қиылысында орналасқан. Бұл жасыл немесе татар мешіті. Это мечеть 1800. Бұл мешіт 1895 жылғы татар мешіті, жасыл мешіт деп атап жатады. Оны татар көпесі Нұрмұхамед Забиров салған. Мұхамедом Забировым. Өкінішке қарай, бүгінгі күнге дейін мешіттің қоршауының бір бөлігі кірпіш, тіректер мен темірден жасалған ашық торлар ғана сақталған. Су бол өмір. Жер бетіндегі барлық тіршіліктің алтын бесігі де осы су. Содан болар, әлемдегі барлық қалалар өзен жағасында салынған. Біздің Елорда да солардың қатарында. Есіл өзені Елорданың өзгерістерінің басты куәгері. Қазір Есіл өзенінің жағалауы, өзеннің қазіргі атауы дәл осындай Елорда тұрғындары мен қонақтардың сүйікті демалыс орны. Нұрсұлтан қаласының атауы 5 рет ауыстырылды. Әр қайсысы оның келбетін өзгертті. Қаланың негізгі дамуы сол жағалауда шоғырланғанына қарамастан, ескі орталық Астананы жаңа жағынан көрсете алатын тарихи орын. Елорда бұл тек шынымен бетон ғана емес, бұл модерн, эклектика және классицизмді таба алатын ерекше әдемі тарихи ғимараттар. Дархандалы жобасы ел жүрегі Елордадан хабар таратты. Эфирде жүздескенше.